6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Мен ханшайым ретінде достық сиқырын Эквестрияда таратуға тиіспін. Ендеше не үшін гармония ағашы бізді Панивилдегі қамалға жіберді? Қандай керемет! Мұнда тұтас Эквестрия бар. Ерекшелік белгілеріміз неге ол жерде? Карта мұны анықтағанымызды қалайтын сияқты. Бүкіл қыстақтағылардың ерекше белгілері бірдей ме? Қош келдіңіздер. Бұл Эквестриядағы ең жанға жайлы жер сияқты. Сіздерді ерекше белгілерін сақтайтын қоймамен қызықтыра алғаныма қуаныштымын. Бұл тұзақ. Енді қалған өмірлеріңді осы жерде өткізулеріңе болады. Ерекше белгілерсіз. Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, сені көп күтті. Сүйкімді пони, әлемге ғажайып нұрыңды төк. Риясыз күлкі мейірім, жүрекпен сыйларсың бізге түрлі оқиғаның. Сәніміз ғажайып, біздің әніміз бұл. Сүйкімді пони, дос болайық біріміз бірге. My Little Pony. Достық жеңілмейтін күш. Ерекше белгілер картасы. 2 бөлім. Бірлік бұл бейбітшілік. Ерекшелік бұл жалған. Өз ерекшелігіңізден құтылыңыз. Теңдік міне, осы сіздің ерекше дарыныңыз. Білесіңдер ме, бұл қызық екен. Мына жерден шығуымыз керек. Бұл дауыс зығырданымды қайнатты. Бұл сұмдық. Жыламашы, Рерити. Бәрі соншалықты жаман емес. Жаман емес? Мына перделерге қараш. Енді олардың талғамға сайма жоқ па екенін білмей. Меніңше, олар әдемі. Меніңше де солай. Ой, жақсы болды ғой. Бізге көмектесе аласың ба, құс? Өтінем, көмекке шақырып келші. Ой, бұл қалай болғаны? Енді құстардың тілін түсінбейм. Мұны есіп берік жабулы. Торайлардың қорасына қарағанда масқара. Қыстақ тұрғыны сияқты сөйлей алмай қалыппын. Бәлкім бірдей болу өте көңілді болатын шығар. Көңілді емес, жағымдырақ сияқты. Бұл асатаяқта бір кілтипан бар. Шығыстара мүйіздерін ден қойып оқымағаным өкінішті. Медоубруктың 9 емес, 8 сиқырлы заты болғанына сенімдімін, және олардың арасында асатаяқ болмаған. Енді оларды ойлауға уақытың жеткілікті. Біргелкі болу сіздердің дарыныңыз. Ерекшелік түңілуге әкеп соғады. Ерекше болу нашар қасиет. Өзгелерден ерекшеленбей жақсы пони болыңыз. Мойынсыну бостандық береді. Өз шекараларыңызды қабылдап бақытты болыңыздар. Сіз достарыңыздан артық емессіз. Түсіндім. Қалай шығуға болатынын білем. Ұмыт, Твайлайт. Мұна есік ашылмай. Және шығу үшін терезелерде тым кішкентай. Дегенмен, 3-ші жолы бар. Әрине, қабырғалары желмен жайсыз ауа райынан тозып қирай бастайды. Үлкен тесік пайда болғанша күтіп сосын шығамыз. Мінсіз жоспар. Мүмкін. Бізге міндетті түрде қашудың қажеті жоқ. Бізді өздерінің көзқарасын қабылдады деп ойлап қалсын. Бір түннің ішінде өз жақтарына өтіп кеткенімізге сене қоймас. Олар біреуімізге сен алады. Маған ба? Сен әу бастан-ақ бұл керемет жер деп қайта айттың. Өйткені понилердің бәрі сүйкімді, қыстақта әдемі, және... Иә, дұрыс айтасыңдар. Шүбәсіз маған сенетін шығар. Дегенмен оларды алдағым келмейді. Олар қонақ жай, жылы шырайлы ғой. Әйтсе де, бізді мұнда қамап қойды, және бізді ерекшелейтін белгіден бас тартуға мәжбүрлеуде. Жарайды, мұны істейм. Алақай! Яғни өте жақсы. Бірақ шыққан соң не істеуім керек? Белгілерімізді қалай қайтаруға болатынын ойлап табуға міндеттісің. Қайырлы таң. Жақсы ұйықтадыңдар деп үміттенем. Соңымнан еріңдер, өтінем. Достарыңның сендермен кездескісі келеді. Айнала тұра қалыңдар, достар. Жақынырақ тұрыңдар. Кімнің бізге қосылуға дайын екенін сұрауға келдік. Ерекше белгілеріңмен оларға қоса берілетін дарындарыңның қажеті жоқ екенін түсінгенде, достарың көп болады.
жаңа достарды қарсы алатын арнайы рәсіміміз бар. Бүкіл қыстақ жиналып, өздеріңе арнап жеке үй салып береміз. Бізге қызық емес. Ерекше белгілеріміз сендерде, бірақ бәрібір оларды қайтарып аламыз. Түсінбейсіңдер ме? Пониді күштеп дос болғыза алмайсыңдар. Бұлай болмайды. Өтінем, бізге қосылыңдар. Қосылыңыздаршы. Бәрі жақсы, понилер. Бұл жарықты көрмегендер үшін теңдестіру кезеңіндегі қалыпты жағдай. Ертең тағы да байқап көреміз. Ал сендердің көзқарасымызды ақылға салуға қосымша уақыттарыңыз бар. Сендерге қосылғым келеді. Флаттершай, қалай дәтің барды? Егер ерекше белгіден бас тартып, мына сүйкімді понилермен бірге қыстаққа қалуыма болатын болса, онда бас тартам. Біздің жаңа досымыз бар, пони достарым. Қош келдің. Сонымен, тағы да бір шаруамыз қалды. Бәлкім арамыздағы кейбіреулердің қыстақтағы өмірімізге көңілі толмайтын шығар. Не деген сонда? Бұл бүкпесіз шындық достарым. Ерекше белгісін бар ынтасымен қайтарғысы келетін достардың атын ата. Олар қуыс-қуысқа жасырынып, ол туралы бейтаныс понилермен сөз қылып жүр. Ниетіңнің шынымен түзу екенін білуіміз үшін айтуың керек. Ол понилердің кімдер екенін білмеймін. Кешіріңіз, мен әлі аттарыңыз бен түрлеріңізді есіме сақтамадым. Сөз, сенен тікелей сұраған болуы тиіс. Жақсылық жаса, оларды көрсет. Ол мен болатынмын. Жалғыз өзім істедім. Белгіні аз уақытқа қайтарғым келді. Ал сен жалғыз болғаныңа сенімдісің бе? Оның қандай болатынын жай ғана есіме түсіріп көргім келді. Достарыңның жанын жаралайтыныңды мүлде ойламадың ба? Неткен өзім шілдік. Кешіріңдерші достар, қыстақтан кеткім келген жоқ. Мен бәріңді... Мен не ойлап жүрмін? Ерекше белгімді қайтарғым келгеніне сен алар емеспін. Ай, уайымдама, Флаттершай бізді әп-сәтте шығарып алады. Қазір не болғанын түсінбедің бе? Құрбыларың біздің өмірді қабылдады. Және сендердің барлығың оны қабылдайсыңдар. Бұл уақыттың еншісінде. Мына пони күлкі теңізінен жаралды. Күлкі теңіз болмайды. Күлкі денемізден қуаныш сезіміне жауап ретінде шығады. Флаттершай, бостандықта жүріп біздің ерекше белгілерімізді іздеген кезде біз не істейміз? Қалыпты жүріс-тұрысымызды сақтауымыз керек. Егер Пати Файвер әртүрлі болғанымызға қарамастан қарым-қатынасымыздың жақсы екенін көрсе, біздің көзқарасымызды қыстаққа таратуға көмектеседі. Үздік болу жаман әдет. Біреуіміздің сағымызды сындырып үлгермейді деп үміттенем. Қош келдің. Қош келдің. Қош келдің. Сендер әлемдегі ең сүйкімді понисіңдер. Жүр, барлық жаңа достар үйлері салынып болғанша менімен бірге тұрады. Қане, әуелі сені жайғастырайын, сосын қыстағымыздың көркем жерлерін тамашалайсың. Ерекше белгілерін қайтар. Бар атқаратын шаруаң осы, Флаттершай. Жай ғана үрей тудыратын сиқырлы аса таяғы бар қорқынышты үңгірдегі қоймаға қараңғыда ұрланып кіріп, ерекше белгілерін қайтар. Жақсы, сен жарадың. Үңгір жақын маңда. Істі керемет атқардың, Дабл Даймонд. Рахмет. Бірақ түсінбедім. Оларды мұнда әкелудің қажеті қанша? Флаттершай енді біздің жағымызда. Оған сенім артуға болатынына сенімдімін. Мына белгі ханшайымға тиесілі. Біздің мүддеміз үшін оның көп пайдасы тиеді. Егер Твайлайт ханшайым досымыз болатын болса, оның ерекше белгісімен әрі көп қайтеміз. Бәрі реттелгенше қол жетімді жерде болғанын қалайым. Кете беруіңе болады, Дабл Даймонд. Сұмдық, енді ерекше белгілерін қалай қайтарып алам?
Старлайт ебедейсіз пони. Жоқ. Бүгін жақсылық болатынын іштей сезіп тұрмын. Сонымен, біреудің бірдеңе айтқысы келемекен? Өкінішті. Ендеше ертең тағы байқап көреміз. Жарай ма? Бүгін қатарымызға жаңа дос қосылмай ма деп қорқам. Тоқтаңдар, оларды өзім қамағым келеді. Ғажап, Флаттершай, өте жақсы бейімделіпсің. Пати Фейвер, бізге қосылшы өтінем. Кешір мені, Старлайт. Пони достарым, кешіріңдер. Қандай қателік жасағанымды түсіндім. Ендігәрі ерекше белгімді көргім келмейді. Атап өтетін себеп бар сияқты ғой. Олар мені сындыруға тырысты. Үнемі өздерінің әртүрлі екендерін және олардың достарын қандай да бір себеппен нығайтатынын айтты. Неткен ақымақтық. Алайда мен тыңдамадым. Олардың не ойластырғанын түсініп қойдым да, айтқандарын тыңдамадым. Жарайсың, Пати Фейвер. Қуана-қуана сені өз құшағымызға аламыз. Старлайт, меніңше бізге тағы бір досымыз қосылатын сияқты. Бұл рас па? Менің ойымша солай, бірақ анықтап алғым келеді. Егер ерекше белгімді қалдыруға келіссем, бақыттырақ боламын ба? Айналаңа қараш, теңдік бізге өміріңде сезініп көрген бақыттан да зорын береді. Және маған қыстақта ескі белгімен тұруға рұқсат бересіңдер ме? Бұл мүмкін емес. Арамызда ерекше белгісі бар пони, біздің көзқарасымызды бұзады. Мұнда бәріміз теңбіз. Ендеше мынаны қалай түсіндіресің? Саған сенуге болмайтынын білгем. Жоқ, кетер мен. Не қарайсың? Қиындық туғызған аналар ғой, мен емес. Қалай дәтің барды? Сен ерекше белгі зұлымдық дегенсің. Сен дарын жаныңды жаралайды, жапа шектірет дегенсің. Бұл солай, көрмей тұрсыңдар ма? Аналарға қараңдаршы. Бірақ не үшін біздің белгілерімізді алып, өзіңдікін қалдырдың? Менің солай істеуме тура келді, ақмақтар. Сендердің белгілеріңді қалай алатын едім? Бірақ асатаяқ сиқырлы күшке ие. Асатаяқ деген жайтаяқ. Мен шөл даладан тауып алғам. Мұның бәрі тек менің сиқырымның арқасында ғана іске асады. Егер менің сиқырым болмаса, өздеріңді басқа понилерден артық санап бақытсыз өмірлеріңді сүріп жүре беретін едіңдер. Мен сендерге достықты көрсеттім, мен сендерге теңдік әпердім. Сен бізді алдадың. Онда тұрған не бар? Қалған сөздерімнің барлығы шындық. Бақытқа апаратын жалғыз жол бәрінің теңдігі. Сенен басқасы ма? Барлық понилердің ерекше дарындары және қабілеттері бар. Біз олармен бөлісеміз, солай біз? Доғар! Сен ерекше белгісін емдене алмайсың. Қыстақта не бәріміз теңбіз, не ешкім тең емес. Алға! Ерекше белгілерімізді қайтарамыз. Жылдам! Ерекше белгілерімізді қайтарамыз. Біздің ерекше белгілеріміз қоймады емес, олар ана үйде. Оның қолында. Артқа шегініңдер, пони достар. Ерекше белгімсіз ақ мұның әдемі екенін көріп тұрмын. Олардың ойларынша менің қыстағыма келіп, менің өмірімнің ойранын шығаруға бола ма? Қалған өмірлерін сүйікті ерекше белгілерінсіз қалай сүргендерін көрейін.
Қараңдар! Ол өткелге қарай шауып барады. Егер анатауларға жетсе, оны таба алмай қаламыз. Керемет, Най! Ерекше белгілеріңнен мәңгіге көз жазып қаласыңдар. Ендеше нені күтіп тұрмыз? Не болып кетті? Сендер немене? Бөтен понилерге бола бәрінен бас тартуға дайынсыңдар ма? Біз сен үшін бәрінен бас тарттық. Өйткені сені досымыз деп ойладық. Біздің ерекше белгілерімізді қайтару үшін басқа понилерге иек артқанымызға сен алар емеспін. Біз көмекке келмесек, олар оның ережелерімен өмір сүретін еді. Енді көмекке келетін олардың кезегі. Шамаларының жететінін білем. Жаңа рецептің бойынша қар бәліші. Ол қазір қашып кетеді. Бәлі, менің ескі шаңғым ғой. Мен осы жерде Старлайтпен танысқанмын. Бәлкім басқа кезде еске аларсың. Ол үңгірлерге жақындап қалды. Тауға жеткізіп саласың ба? Алақай! Ақырында атқорадағы құлын сияқты емін-еркін шапқылай алам! Сөз саптауыңда қайта қалпына келіпті. Немене? Бұл сиқырды жасап жылдар бойы жаттыққанмын. Мен де сиқырды жылдар бойы зерттегенмін. Алайда ол кезде оқу маған мол білім беретінін білмеген едім. Достарымның әрқайсысы маған жаңа нәрсе үйретті. Олардың ерекше қабілеттері мен құштарлықтары маған ішімдегі сиқырды табуға көмектесті. 5 құрбым болмаса, ешқашан достық сиқырына ие екенімді білмес едім. Және бүгін сені тоқтата алмас едім. Сезімге толы сандырағыңды басқаларға айт. Бұл понилерге өз беттерінше қол жеткізе алмайтын достықты сыйладым. Қайдан білесің? Бізге тіпті мүмкіндік бермедің. Ол кетіп бара жатыр. Оны ешқашан ол жақтан таба алмаймыз. Ол ақылға салып ойланған кезде барлығыңның оған маңызды нәрсені үйреткендеріңді түсінеді деп үміттенем. Бізге көп нәрсе үйреткен сендерсіңдер. Біздің қыстағымызға келдіңдер. Өйткені бізде кемшіл болған нәрсені іздедіңдер. Старлайн оны беруге уәде берген еді. Біз іздеген нәрсеміздің жанымызда болғанын енді түсіндік. Бұл біз. Демек сендер қыстақта қаласыңдар ма? Бұл біздің үйіміз. Бұл жерден ешқайда кетпеймін. Иә, бір-бірімізбен қайта танысуға мүмкіндік пайда болды. Алғаш көрген сәттегідей. Ал менің жеркенішті кекстерден басқа нәрсе пісіруге мүмкіндігім бар. Я, досым, тамаша. Я, үлкен рахмет саған. Керемет болды. Бұл шынайы жұмыстар. Бұған ешқашан үйрен алмаспын. Меніңше әп-әдемі. Карта тағы бір жерге шақырып жатыр деген сөз бе? Мұндағы жұмысымыз аяқталғанға ұқсайды. Сөзіңнің жаны бар, Твайлайт. Карта бізді мұнда босқа жібермепті. Бұл понилерге шынайы достықты сыйладық. Сол үшін сен достық ханшайымы шығарсың. Бірақ карта мені ғана емес, бәрімізді жіберді. Сендер менің достарымсыңдар. Және достықты тарату атты тапсырманың маңызды қатысушыларысыңдар.
Бұл соңы сияқты. Бірден кетпейтін шығармыз, өйткені Шугарбел бәрін дәмді етіп пісіреді. Менің ойымша, ұзағырақ қалуымызға болады. Кеттік. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2023 жыл.